Құрбан айт күллі мұсылманның ең ұлық мейрамы. Ренжіскен кешіріп, ажырасқан татуласып, Алла жолына құрбандық шалынып, зікірлер айтылып, садақалар берілетін, бауырмалдықты арттыратын Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Отбасыңызға ынтымақ, бірлік, мол дәулет тілеймін. Басыңызға атақ абырой, бақытты мәнді өмір тілеймін. Бай қуатты болыңыздар. Құрбан айт құтты болсын. Дендеріңе саулық берсін, өмірлеріңе жететін байлық берсін. Ұл балаларың ынтымақты болсын, қыз балаларың гүл сияқты болсын. Келіндерің ырысты болсын, айтпай білетін білісті болсын. Құдаларың сыйласатын болсын, құдағиларың сырласатын болсын. Туысқандарың тату болсын, қиналсаң түсіп, атын берсін. Көршілерің туысқандай болсын, жақсылығы досыңдай болсын. Ел жұртың қадірлейтін болсын, бар мәзірін алдыңа әзірлейтін болсын. Ынтымағы елімнің бұзылмасын, берсін Алла бәріне ұзын жасын. Ендігі жерде қиыншылық болмаса екен, осы ойымды бір Алла қолдаса екен. Тілегімді қабыл ет, иманымды азық ет, барлығыңның сыртыңнан қорғап жүрсін қазірет.